Selamatlar hürmetli okurmandar. Bugünkü sabahta 6-nji sınıfta matematika okuluğunun 1-nji bölümünün nömeri 193-nji esebin taldaytyn bolamız. Sizler menen birge matematika pänin okutuvchisi Asit Amangelde Gumarovich. Esepti şartı. Radiusu 10 cm şar, kölümü kanday kubtyn içine sıyadı. Радиусы 10 сантиметр шар, көлемі қандай кубтың ішіне сияды? Бұл 6-шы сыныптың есебі. Әдетте жоғары сыныптың оқушылары осы есепті кездесінсе, олар бірден ауызша шығарып тастар еді. Бұл жерде радиусы 10 сантиметр шар, қандай кубқа, яғни қандай текшеге іштей сызылған дегенді білдіреді. Немесе радиусы 10 сантиметр шарға сырттай сызылған текшенің, яғни кубтың көлемі қандай болады деген сұрақтың жауабын бірден тапқан болар еді. Қараңыздар, сурет сызып қойдым. Қара сызықпен сызылған ол шар, оның радиусы 10-ға тең, есептің шартына сай. Сыртында қою қызыл сызықпен сызылған ол осы шарға сырттай сызылған куб, яғни шар кубқа салынған, былай айтқанда, және шар кубтың барлық жақтарын жанайды деген сөз. Ал алқызыл қызыл түспен сызылған ол шардың диаметрлері. Есептің шартына сай радиус, мысалға мына радиус 10-ға тең. Бізде шардың радиусы тең 10-ға. Олай болса, шардың диаметрі радиустан 2 есе үлкен болғандықтан, яғни диаметр тең 2 көбейтілген R радиусы, R-дің орнына 10-ды қоятын болсақ, 20 шығады. Сонымен шардың радиусы 10 болса, оның диаметрі 20 сантиметр болады. Бір жағынан мына жер белгілеп қояйын. А нүктесі болсын, және мына нүкте Б нүктесі болсын. Немесе, қараңыздар, мына жоғарғы жағын, яғни текшенің жоғарғы жағын жанайтын нүктесін, жанасу нүктесін С деп белгілейін. Ал төменгі таван жанайтын мына нүктені К деп белгілейін. Сонда бізде диаметр ол АБ-ға тең және СК-ға тең. Шар текшенің ішіне салынған және текшенің барлық жағын жанайды. Сонда мына мен әдейі көрсетіп қойғаным жоғарғы жағын және төменгі жағында жақтарын жанайтын нүктелері табандарының, яғни мына шаршылардың, квадраттардың, диагональдарының қиылысу нүктесі болады. Сонда шардың диаметрі ол кубтың қыры болып шығады. Сонда бізде кубтың қырын А дейтін болсақ, ол бізде диаметрге тең екен, яғни 20 сантиметр. Олай болса, біз көлемнің формасын білеміз. Текшенің, яғни кубтың көлемі оның қырының кубына тең, А-ның кубы. Яғни 20-ның кубы. 20-ның кубын табу қиын емес. 2-ның кубы 8. Және 3-0 тіркейміз. Өлшем бірлігі сантиметр куб. Есептеу барысында өлшем бірлігі жазылған жоқ, сондықтан мен жақшаға алып қояйын. Сонымен есептің жауабы 8000 кубтық сантиметр. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге
уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.